Қайырлы күн баршаңызға, сіздермен Фариза. Егер каналыма тіркелмеген болсаңыздар, ең алдымен каналыма тіркеліп алыңыздар. Бүгін өзбек ұлтының ұлттық тағамдарының бірі хамар хасп тамағын дайындайтын боламыз. Өте әдемі, дәмді, тойымды болып шығатын тағамдардың бірі. Ең алдымен қамырымызды дайындап аламыз. Суымызды қойып, артынша 1,5 чайнақ ложка тұз саламыз. Толық рецепті описание бөлімінде қалдырамын. Сосын жұмыртқаны саламыз. Салғаннан соң үшеуін жақсылап араластырып аламыз. Осылай араластырып болғаннан соң аз-аздан ұн салып, жақсылап қамыр илейтін боламыз. Ұнды бірден көп салмаймыз, аз-аздан салып, жақсылап қамыр илейтін боламыз. Қамырда қатты да емес, жұмсақ та емес, орташа жұмсақтықта илейміз. Дәл мантының ханымның қамыры сияқты әдемілеп илейміз. Дайын болған қамырымызды міне әдем болып иленді. Біраз уақытқа салафанға салып, тұндырып шетке алып қоямыз. Қамырымызды 15 минуттан соң алып, тағы бір қайтара илеп жібереміз. Сол кезде өте жақсы әдемі болып тұнады. Жайған кезде де тегіс әдемі болып жайылады. Тағы бір осылай илеп, салафанға қайта салып, тұндыруға қойып қоямыз. Енді фаршын дайындайтын боламыз. Ішіне пияз, картошка, сосын жартылай пісірілген күріш қосатын боламыз. Негізгі рецептінде картошка жоқ. Сіздер картошка қоспасаңыздар да болады. Мен салмасы сәл көбірек болсын деп бір картошка қостым. Күрішімізді алдын ала жартылай пісіреміз. Толықтай езілдіріп пісірмейміз. Жартылай пісіріп дайындап аламыз. Міне фаршымызды дайын. Енді қамырымызды жаятын боламыз. Көріп тұрғандарыңыздай қамырымыздың иі қанып, беті тегіс әдем болып тұр. Ең алдымен осылай қолымызбен барлық жерін басып жайып шығамыз. Сосын қамырдың бірінші шет жақтарын жайып бастаймыз. Сосын барып ортасынан жаямыз. Осылай қамырымызды әдемілеп жайып аламыз. Егер менің видеоларым және рецептерім сіздерге ұнап жатса, менің каналымның дамып алға жылжуына өз үлестеріңізді қосыңыздар. Менің каналыма тіркеліп, лайк және комментарий қалдырыңыздар. Міне қамырымызды үлкен болып жайылды. Мен өз отбасыма шамалап, отбасымдағы адамдардың санына қарай қамырымды иледім. Сіздер егер отбасыларыңызда адам көп болатын болса, қамырды көбірек илеп, ішіне салатын салмасында көбірек дайындасаңыздар болады. Дайын болған қамырымызды осылай жайып кесетін боламыз. Қамырды мен осылай қолыммен саусақтарыммен өлшеп кестім.
Кесілген қамырларымыздың ортасындағы қамырды алып, сосын екі жандағы қамырларды үстінен жайып шығамыз барлығына. Осылай жайып алған қамырларымызды дәл осылай кезіп аламыз. Кесіп дайындап алған қамырларымызды енді ішіне фаршын салып түйетін боламыз. Ішіне фаршын салып аламыз. Ішіне толтырып салудың қажеті жоқ. Ең алдымен осылай екі шетін алып, екі шетін қайырып аламыз. Міне көріп тұрғандарыңызда екі жағын қайырдым, сосын орадым. Міне әдемі болып шықты. Сосын келесі тағы көрсетіп жіберейін. Екі жағын осылай қайырып аласыз, басына, сосын орап аламыз. Видеода көрсетілгендей етіп, барлық қамырымызды осылай ішіне салмасын салып, түйіп аламыз. Міне барлық қамыр қасіптерімізді осылай әдемілеп түйіп алдық. Осы уақыт аралығында кастрюльге су қойып қойыңыздар, ол қайнап тұру керек. Міне суымыз қайнап тұр. Енді дайын болған қамыр қасіптерімізді мантоварканы майлап, барлығын салып шығатын боламыз. Осылай барлық қамыр қасіптерімізді әдемілеп мантоваркаға салып шығамыз. Арасын қатты жақын қылып салмаймыз. Салған қамыр қасіптеріміздің үстілеріне барлығын майлап шығатын боламыз. Және қайнап тұрған суға 45 минутқа пісіреміз. Міне қамыр қасып тамағымызды дайын болды, өте әдемі болып шықты. Сіздер қосымша қамыр қасыппен жегенге подлив жасасаңыздар да болады, немесе қаймақпен ұсынсаңыздар болады. Мен подлив жасамадым, мен өзім жазда жапқан помидор соғымен ұсындым, немесе сетсебеле салатымен дастарханға ұсынсаңыздар да болады, өте дәмді шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер.